Ал ботаникалық саябақ, келесі бөлім деп па, орманды алқаптарына түсіп кеттік. Иә, міне, жер ана, сенің ішіндеміз деп па, мынандай орманды алқап ішіне, кіндігіне деп па, жүрегіне кіріп кеттік. Мына жерде неше түрлі баяғы заманнан, білмеймін, кезінде Жетісудың, енді өңірдегі көп осындай орманды ғой. Біз ана кімдер келіп, қаласы нетіп, бұзып, бетон, цемент, неше түрлі. Күшті жайылым, күшті таудың етегін быт-шытын шығарған. Мына жерде бірдеме өседі екен. Мынау не? Мына жерде бірдеме өседі екен, бір жидек. Иә, мына жерде ағаштар. Кете береді осылай. Мынандай бір жидек өседі екен мына жерде. Я хотела бы его собрать. Қарақат па, не мынау? Анасым, анасым. О, можно я вот эту сову? Я его хочу. Ал, мына жерде ит мұрындар бар екен. Вот такой. Иә, мынандай бірдемелер бар екен. Мынаны қарасаңдаршы, не деген бай өлке! Иә, мына жерде ит не, ит мұрындар бар екен. Мынандай джунглидан өтіп келе жатырмыз деп па. Шығатын жол көрінді. Сұмдық, мына жерде жеміс жидек не, ол бірдеме шиқылдап жатыр. Да, не забуду. Мына жерде бір бәле шыңғырып жүр. Уф, әрең шықтық ау мынау алқаптардан деп. Мына жерде әдемі мәдени нелерді егіп Там қойыпты. Постоянно выход. Біз басқа жолына түсіп кеттік ау деймін. Дәретханаға барғыларыңыз келсе, мынандай әр неде қақпалар бар, соның ішінде дәретханалар бар. Енді түсіруге ұялдым, бірақ іші жақсы екен. Әйтпесе мына жерде жүріп жүріп қай жаққа барамын енді? Кісілер болса, иә, ағаштың түбін іздеп кетеді олар. Біз енді ұялдық. Енді мыналар арша ғой деймін, иә, аршалы. Мына жақтан да алаңқайлар бар екен. Қазір мынандай не бар екен. Вот так, спасибо. И былай жоғары кетеміз. Мына жақтан кірдік қой жаңа. Қазір сіз мына жердесіз дейді. Енді былай кеттік. Снимай, я тоже хочу Мына снять. жердің тиіні бар екен. Я тоже хочу снять. Я тоже хочу снять. Ну что?